Еуропаның инвестициялық банкі көші-қон дағдарысын шешу үшін таяу шығыс пен Балқан елдеріне 6 миллиард евро бөлетін болды. Ол жоспардағы бастапқы сомадан 2 есе көп. Қаражат мектеп салуға, денсаулық сақтау жүйесімен, таза ауыз сумен қамтамасыз ету жұмыстарына жаратылмақ. Тақырыпты тілшіміз Жұлдыз Адагелдиева тарқатады. Бүгінде мигранттар нөпірінен аса қатты зардап шегіп отырған елдердің бірі Ливан. Өзге мемлекеттермен салыстырғанда мұнда әрбір тұрғынға шаққанда ең көп босқыннан келеді. Солардың дені сириялықтар. Біріккен ұлттар ұйымы өкілдері олардың жағдайының күн санап қиындап бара жатқанын айтып дабыл қағып отыр. Өйткені бүгінде мұнда азық түлік, дәрі дәрмек пен киім-кешек секілді ең қажетті деген заттар тапшы. The situation is not getting better. Көбісінің босқындар лагерінде тұрып жатқанына 6 жыл болды. Біріккен ұлттар ұйымы оларға көмек көрсетуге тырысып жатыр, алайда мұның бәрі жеткіліксіз. Біз мигранттарды бағып қауға кететін шығындардың барлығын өз мойнымызға ала алмаймыз, өйткені оған қауқарсызбыз. Бүгінде Ливанда жүрген сириялық мигранттардың саны 1,5 миллионға жеткен. Осылайша Сирия азаматтары жергілікті жұртшылықтың 1/3 бөлігін құрап отыр. Олардың барлығын бірдей жайғастырып, жұмыспен қамтамасыз ету мүмкін емес екендігі айтпаса да анық. Біз уақытша баспана үшін айлап төлемей келеміз. Берешегіміз өсіп жатыр. Керек десеңіз, таза ауыз су сатып алатын ақша жоқ. Лагерімізді су басып қалады. Соның кесірінен балаларымыз жиі ауырады. Біз мұндай өмірден қатты шаршадық. Жұмысымыз болғанда азық түлік сатып алып, балаларымыз ауырса, оларды емдейтін едік. Алайда екі қолға бір күрек таппай жүрміз. Анадан бір, мынадан бір қарыз алып өмір сүру мүмкін емес. Менің қан қысымым жоғары. Күнделікті дәрі қабылдауым керек. Алайда жейтін тамақ таппай отырғанда оған ақша қайдан болсын? Жалпы бұған дейін Біріккен ұлттар ұйымы 2015 жылы әлем бойынша 65 миллион 300 мың адамның қырғи қабақ соғыс пен түрлі зорлық-зомбылықтан безіп, босқынға айналғанын хабарлаған болатын. Мұндай рекордтық көрсеткіш бұрын соңды тіркелмеген. Халықаралық ұйым құжатына сәйкес бүгінде 24 миллионнан астам адам шекара асып өзге мемлекеттерден пана іздесе, 41 миллионға жуығы үйлерін тастап, өз елінде босып жүр. Жұлдыз Атагелдиева, Әсет Толыбаев, 24 KZ.